Bizden sürülüm top bugün Kalkaman Ixşam Audanına at basın burda. Kalkaman'ın Nauruzbay Audanının karamağına ötkenine 2 yılğa juuqtağan. Osı aralıkta ne özgerdi, ne jañalandı. Bugün arnay reportajda Audanının infraqurılımı jaylı söz etemiz. Halık köp şoğırlanğan audanının biri Nauruzbay. Ütkeni şaqarga uaqtça jumıs istege kelgendir de, qala qonaqtarı da, studentter de, jas otbasılar da osında tıraqtaydı. Sol sebepte Kalkaman Ixşam Audanın aytqanda eldin köz aldına birden jalğa berletin quqtay tamdar, baspanası jürgen adamdar elestedi. Munda pəterdi jalğa alu aqısı özge audandarga qarağanda arzanıraq. Ütkeni Kalkamanın infraqurlımı naşar. Sveti jok, mınau telefon da yok, Kaztelekom da yok. Bir internet kosaydı, internet yok bizde haberimizde. Как колхозда живем каком-то, ауле мне. В ауле кто сейчас живет, чем у нас? Біз науда Наурызбайский районда әлі мектеп жоқ, енді салып жатыр дейді. Біз ана Ясауидің бойындағы Момышұлы Ясауиға тасимыз. Балалар 23-ші гимназия мектепке тасимыз. Жартысы мына жақта тоже неге тасиды? Сосын 18-ші поликлиника жақта бір мектеп бар. Алыс мектеп бізде, біздің райондарда. Соған тасим. Бізде поликлиника деген жоқ. Көшемізде Қалқаманда 7-ші больницада жанында салып жатыр 18-й поликлиника болады деген, ол қашан бітеді білмейміз. Біз ақшаға өзіміз ауырсақ барып емделеміз. Бізде скорый шақырған кезде скорый әкетпейді де, потому что көбі приезжий, жана жан жақтан келген квартирада тұрады, неде тұрады. Ана жерде 20 жыл болды ана поле тұр. Что там один экскаватор загнать Акиму, там разровнять, пусть дети там играют. Вот, детям негде играть, понимаете? Мы где в 21 веке живем уже? Ойбай, шықпа жолға. Машина как пойдет? Здесь, знаете, как машины гоняют? Вы здесь один день поживите, вот попробуйте. Пусть приедут сюда власти. Почему нас не слушают? Алматының қақ ортасында жасаймыз дейміз, кемшіліктеріміз осындай біздердің. Ауданның қай жерін араласаң да күрмеуі қиын мәселелердің шеті қылтия береді. Жұрт әбден ашынған. Қала аумағына кірсек те жағдайымыз бір оңалмай қойды деп күйінеді. Мария әжей алтын алқа егері. Балалардың қауіпсіздігі қарастырылмаған. Кеш қараңғылығы қоюланған сайын жұмыстан, сабақтан келетін балашағаның аман есендігін тілеп отырамыз. Уайымымыз көп деп мұңын шақты алтын құрсақтана. Мына жерде көпір салынбаған, а біз ана мостың астынан өтеміз. Қараңғы іші, қорқасын. Балдар сабақтан, жұмыстан кеш келгенде пробкамен бәрі қорқады өтуге. Сол астына неужели бір адам айлық төлеп қоймайды? Сонша налог төлеп отырмыз ғой біздер бәрімізде. Қанша міне алтын бестік, біздер алталаш деп айтатын бұрыннан. Сол мосты жасауға болады ғой. Адам өтіп жүр. Адам өлімі болады. Подземка, подземка. Ішінде лампышка жоқ. Свет не горит. Оны қарау керек қой. Бір айтамыз осылай лампышка қойып береді, одан кейін ешкім қарамайды. Ал тұрғындардан жолдың жайын сұрасақ, жыларман күйге түседі. Өйткені мұндағы жолдар тамырын буып тастағандай бұлтық-бұлтық болып жатыр. Бүгінде жол тауқыметін көрмеген алматылықтар жоқ шығар сірә. Әсіресе көктем мезгілінде ірі мегаполистегі қара жолдардың ойқы-шойқысы шығады. Дәл сонда жолдардың бірінде дәл қазір мен тұрмын. Қалқаман Ықшам ауданындағы жырым-жырым шыққан жол мәселесін шешуде жергілікті билік немқұрайлық танытып келеді. Жұртты ашындыратын да осы. Ешкім келмейді, бізден сұрамайды. Машинаның налогын төлеп жатырмын, жолдың бәрін көріп жатырсыздар, қалай қисайып өтіп жатқанымызды. Сондық қой, мынау бәрі көшіп жатыр, анау түсіп жатыр. Проблема постоянно, жолдың проблема. Енді қазып қойды, енді жолын вообще құрды. Екі рет мына асфальтты бұзды. Екі рет. Трамвай етпейді ғой олар, вообще қырып тастады бәрін. Енді қашан канализация болады? Қашан бізде вообще цивилизация болады біз осы? Неде? Наурызбайский батыр район дейді. Жолдың сиқын көзбен көрген біз жауаптыларды сұрақ астына алдық. Былтыр су және кәрі желісі жүргізілген қара жолдар неге осы уақытқа дейін қалпына келтірілмеген? Жұрт жол азабын қашанға дейін тартпақ? Қазіргі таңда Қалқаман Ықшам ауданының жол жабындысын қалпына келтіру жұмыстары іске асырылды.
Аханов көшесіне келсек, ол жерде жолаушы СКШ компаниясы деген мердігер ұйыммен іске асырылуда 2014 жылдан бастап, бірақ жол жабындысын ауа райының болмауы себебінен салынбаған болатын, я қолайсыздығынан. Осы жылдың жаңа мамыр айында, яғни осы айда толығымен асфальт жабындысы төселеді. Сол жаңа Аханов көшесінде. Тас талқаны шыққан қара жолдар әлі ақ теп-тегіс болады деп сендірді қала әкімдігіндегілер. Жолаушы СКШ компаниясы мердігер ұйымымен Аханов көшесінде жол жабындысын уақытылы, яғни аталған мерзімде салынбаған үшін 100 айлық есептік көрсеткіш бойынша айыппұл салынды. Енді осы айдың мамыр айында толығымен асфальтталады. Наурызбай аудандық көріктендіру бөлімінің мамандары күнде осы шұңқырға айналған жолдармен жүреді. Өйткені олар да осы ауданда тұрады. Бізде жол азабын тартып отырғандардың біріміз. Жолдың тақтайдай тегіс болуы үшін тиісті басқармаға тапсырыс бердік. Біздің қолдан келетін бар мүмкіндік осы. Бірақ оны ретке келтіру жұмыстарының барлығы қалалық әкімдікте қаражаттың бөлінуіне қарай жасалады дейді мамандар. Қалқаман ықшамауданы бойынша Алталаш, оның ішінде жағы ықшамауданында 75 көше бар. Олардың бүгінгі күнге 75 көше қазылды. Олардың барлығының 70%-ына асфальт жабдықтары салынған. Қалған жаңағы мен айтқандай 33 көшесіне биыл жаңа құрылыстар салынады, асфальт жабдықтары салынады. Бұрын мүлдем асфальт болмаған көшелерге асфальттар салынады. Жауаптылардың сөзінше құжаттар реттеліп, мөр басылмай қара жерге асфальт оңайшылықпен төселмейді. Ал оғанға дейін жұрттың жолдан көрген қиындықтарға төтеп беруден басқа амалдары жоқ. Міне, жолымыздың бәрі ойық, қан дедің бе, құдық сияқты ян болып қалған. Машин қараңғыда түсіп те кетеді. Мысалы, менде машин бәрі майысып тұр қазір, оны не істейсің, амал жоқ, өзің істейсің. Бәріге қарап отырсаң, ян мына жолдардың бәрінен қарап отырсаң, астын ұрасың. Қазір мысалы, машинам тұр қазір, оның астын енді өзім жөндеуім керек енді. Астында не болды? Енді мысалы, келе жатасың, осындай мысалы ұрасың, мысалы түнде кейде мысалы енарда не жоқ, астын ұрып жібересің, мысалы кеше алдында жаңбырлы кезде анарға түсіп кеттік мысалы, оныта мысалы өзің істейсің. Бізде бәрі жер қазып қасып тастаған. Машинамызда не бампері жоқ, астының бәрі нұрған, біз шұрық тесік машинамызды. Одан бөлек тұрғындар арлы-берлі заулаған көліктерден мезі болған. Бұл ауданда электр сымдары өтетін бағаналардың саны көп. Әрбірі мен мұңдалап тұр. Алайда оның ешбірінде сыртқы жарық шамдары орнатылмаған. Бұл қалқамандықтардың кешкі құрым жұмыстан мектептен қайтатын жалғыз жолы. Айтуларынша өте қауіпті. Өйткені күн ұясына батқанда мұнда тас қараңғы болады. Бүгінде бұл тротуар ұры қарлардың құтты мекеніне айналған. Көшемізде шырақ жоқ, жарық жоқ. Менің осы өз қызымды мына үйімнің қасында бұзық балдар келіп ұрып, телефонымен сумкасын тартып алып кеткен. Біз үлгермедік түнде. Шығамыз дегенше қашып үлгерді, оны қуып жете алмадық. Міне осындай жағдайлар көп. Ымырт үйірле көшелердің, тротуарлардың бойын оңай олжаға дәніккендер торуылдайды. Олар елдердің сөмкелерін көз ілеспес шапшаңдықпен іліп алып, бейқам жұртты үптеп кетеді. Ал аялдама мен үйдің арасын жалғап тұрған мына жолдың маңында бірде-бір тұрғын үйлер жоқ. Қанша айқайлап көмекке шақырсаң да ешкім естімейді. Соны ұрылар өз пайдасына жақсы пайдаланып келеді. Кешке жақын вообще қорқынышты жүру, потому что қап қараңғы, тас қараңғы. Сумкаларын жұлып кетеді, бізге келіп айтады, көмектесіңізші деп, жаңа магазинге кіріп айтып, көмек сұрайды. Қаяққа барасың, бәрі жаңағы жалдап квартирада тұрады, олардың нақты пропискілері жоқ. Сол нұрлар да, басқасы да, басқасы, біз бәрі сол квартирада тұратын болғаннан кейін біз районда ғой, жаңа Наурызбай ауданында. Бұл мәселе жайлы жауапты қызметкерлер не дейді? Тыңдап көрелік. Наурызбай ауданы бойынша егер бары 315 көше болатын болса, тек сол 315 көшенің 47 көшесінде ғана сыртқы жарық беру нүктелері бар. Ол жаңағы осы салыстырмалы түрде алғанда 13% ғана құрайды. Енді бұл жерде бағдарлама әкімгері жаңағы коммуналдық мемлекеттік мекеме Алматы қалалық жарық мекемесіне біз тапсырыс береміз. Олар бөлінген қаражатқа байланысты жаңағы жобалық сметалық құжаттама дайындайды. Бүгінгі таңда жалпы ұзындығы 54 шақырымға тең 42 көшеге сыртқы жарықтандыру жүйесін орнату белгіленіпті. 42 көшенің ішінде ол Алталаштың тек Тәжібаев көшесі ғана бар.
kalan köşelerine endi алдагы жылда да жобалык сметалык құжаттама дайындалат. Аханов көшесі кірмей ма? Биылғы жылда жоқ. Жоспарда жоқ. Неге кіргізбедіңіздер? Енді айтып отырмын ғой, жаңағы бұл жерде бағдарлама әкімгері жаңағы Алматы қала жабық мекемесі, сол мекеменің тапсырысымен ғана жүргізетін жұмыстар ғой. Берілген жақ 42 көшенің өзіне қарастырса жақсы. Ол 42 көшенің биыл барлығы жасалынбайды. Қанша қаражат бөлінеді? 5 көшеге бөлінсе, өткен жылы мысалға тура сондай 42 көшеге белгіленген жобалық сметалық құжаттама дайындау үшін, бірақ соның тек 8 көшесіне ғана салынды. Аудан әкімдегілер сұхбат соңында жағымды жаңалықпен бөлісті. Айтуларынша, бүгінгі қауіпті тротуардың бойы биыл жарық шамдармен жарқырайды. Жаяу жүргіншілер жолы бойынша бізде тапсырыс берілген, ол Алталаш ықшамауданына биыл жылы жаяу жүргіншілер жолы салынады. Ол жол салған кезде бірге қарастырылған. Бірақ көшесінде ғана сыртқы жарық беру жүйесі болады, қалған көшелеріне ағымдағы жылға қарастырылмаған. Қалқаманның жолдары 3 жыл сайын қопарылып, қайта асфальт төселіп жатады, өйткені арық жүйелері жоқ. Сол себепті де жол төсемдері тез тозады, үй іргелерін жиі су шаяды. Ал жаңбыр төпелеп жауғанда, тамдар су астында қалады, дейді тұрғындар. На той улице сделать нужно лотки вот здесь, чтобы вода сливалась. Ведь вся вода, весь снег, когда тает, все уходит туда, к нам, домой. Рушатся дома, потом мы говорим, ой, рушатся дома. Где акимат, говорим? Вот так вот. Вот, пожалуйста, лоток сделайте чуть-чуть ниже, и все, су, бәрі сияқа кетет. Мы тротуарын бәрі үрген уже, тротуар жоқ мына. Көріп тұр ғой, арықтар жоқ, су ағатын жер. Бәрі үйге кіреді. Сарайымыз полны болып кетті уже. Толып кетті. Жоғарыдағы су керек, төмен жаққа барғанда. Ал не, үйдің арқасы вообще толып кеткен. Туалет, септик толып кетеді. Судың сырттық шығып кетеді ол бәрі. Жаңбыр жауғанда судың бәрі үйіміздің ішіне кіреді. Біз шықпаймыз, 2 күн 3 күн балаларымыз сабақтан қалады. Енді қалқамандықтар жүзіп кетпес үшін мердігер ұйым жол саларда бүкілі жарық, арық сынды инфрақұрылымды толық қамтитын болады, дейді мамандар. Сөздерінше, ол жұмыстар биыл қолға алынбақ. Қалқаман ықшамауданында мүлдем асфальт болмаған көшелерде Алматы қаласының көлік тасымалдау және автомобиль жолдары басқармасымен жол салынады жаңадан, арық жүйесі салынады және де көшені жарықтандыру жұмыстары жүргізіледі. Тұрғындар қаншама жылдан бері тізілген жоқтан көз ашар емес. Мұнда тіпті балдырғандар асыр салып ойнайтын алаң да жоқ. Жұрттың айтуынша, иесіз, игерілмей жатқан жер телімдері баршылық. Балалар ойнайтын жер деген жоқ ондай бізде. Оны үйлерінде кере ары қарай кіргізіңдер, сосын өздеріне площадка жасаңдар дейді. Оны үйімізді қаяққа тықсақ та площадка жасалмайды. Мына жердің бәрі бос қой. Ал аудан әкімдегілер балалар алаңы салынады, жоспарда бар. Қазіргі кезде жобалық сметалық құжаттамалар әзірленіп жатыр дегенді айтады. Неше жыл болды, мына Наурызбай ауданы болғаннан бері біз айтып келатырмыз, жиналыстан қалмаймыз, барамыз біз. Сұрағымызды қоямыз, айтамыз. Жұрт базынасының барлығын эфир уақытына сыйғызудың өзі мүмкін емес болды бізге. Десе де елдің жауаптылардан талап ететін тағы бір дүниесі. Тар жолда ерсілі қарсылы аптығатын көліктерге шара қолданса, дейді. Көшеміз екінші Ташкентский трасса болып тұр. Біздің көшеміз Суровкіде біздің көше арқылы пайдаланады. Осы Аханов көшемен жүреді, әкімет біледі. А бірақ біздің көшеде тастап кеткен машина көп, қарамайды. Не істейді участковыйлар? Қалай айлық алып жатыр олар? Біздің көшені машиндар тексермей ме қалған? Тастап кетеді. Машин қалады көшеде, қалай солай қалады. Тротуарды ғана қойып кетеді, біз жүре алмай қаламыз тротуарда. Мамандардың сөзінше, Наурызбай ауданында қордаланған мәселелердің түйінін тарқату ісі әрдайым қаражатқа келіп тіреледі. Әйтпегенде жобалық сметалық құжаттар жыл сайын дайындалады. Анығында аудан инфрақұрылымы реттелгенде ғана даму өсу байқалады. Халықтың да көңілі тоқ болады. Ең бастысы, көш жүре түзелсе игі. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылыққа қатысты сауалдарыңыз болса, біздің редакциямызға хабарласыңыз. Байланыс телефон нөмірі 275-22-86. Біз сіздің мәселеңізді шешуге ықпал етеміз. Тиісті мекеме мамандарынан жауап аламыз. Тұрғын үй түйткілі біздің назарда.